сәлеметсіздер ме оқушылар оқушылар ең алдымен экранға назар аударайық суреттерге қарай отырып бүгінгі сабағымыздың тақырыбын болжап көрейік иә әрине өздеріңіз дұрыс болжағандай бүгінгі сабағымыздың тақырыбы болашақ мамандықтар бүгінгі сабақта орта көлемді шығармаларды түсініп тақырып мен негізгі ойды анықтайсыз олай болса бүгінгі сабақтың жаңа сөздерімен таныс болыңыздар мамандық белгілі бір кәсіптің түрі қызмет білікті жан жақты түсінігі бар білімді сала қызмет мамандық дамыту өркендеу өсу оқушылар бұл сөздерді мұқият естеріңізде сақтап олай болса сабағымыздың ой түрткі сұрағына жауап беріп көрейік мамандық сөзін қалай түсінесіз ойланайық ойланып болсақ өз жауаптарыңызды біз ұсынған нұсқамен салыстырып көріңіздер мамандық ол кәсіп еңбек көзі сүйікті іс қызығушылық жарайсыздар сіздердің жауаптарыңыз біз ұсынған нұсқамен сәйкес келді деп ойлаймын олай болса мәтінге назар аударыңыздар болашақтағы мамандықтар соңғы жүргізілген зерттеулерге сүйенсек болашақта көптеген жұмыс орындарына қауіп төніп тұр яғни қазір бізге белгілі мамандықтар қажет болмай қалуы мүмкін деген болжам бар 2020 жылға қарай әлем бойынша еңбек нарығында 40 миллион жоғары білімді маманға сұраныс болатын көрінеді оксфорд университетінің баспасында ричард саскинт пен Даниэл саскинт мамандықтар болашаға атты кітабы жарық көріпті жалпы бұл кітапта болашақтағы мамандықтарды екі түрлі өзгеріс күтіп тұрған айтады біріншіден жаңа технологиялар дәстірлі жұмысты жеңілдетуі мүмкін мысалы дәрігер емделушісімен sкайп арқылы байланысады екіншіден технологиялар кез келген проблемаларды шешудің тиімді тәсіліне айналады кейбір қызметкерлер жұмыссыз қалады билл гейтстің болашаққа байланысты болжамы бойынша алдағы 20 жылда қазіргі мамандықтардың көпшілігі автоматты бағдарламамен жабдықталып біліктілігі төмен мамандар бәсекеге ілесе алмай қалуы мүмкін тағы да айта кетерлік жайт болашақта әмбебап мамандар ғана белгілі табысқа жетіп әр қашан сұранысқа ие болады деп ойлаймын елбасымыз нұрсұлтан әбішұлы назарбаев болашақта мүлдем жаңа мамандықтарға қажеттілік туады роботтар жұмыс жасай бастайды қазір ғылым генді инженерия мен биология саласын дамыту үшін жұмыс істеуде біздің мамандықтар жайлы түсінігіміз өзгереді қаласақ та қаламасақ та жұмыс орындары қысқарады деп болашаққа шолу жасады расымен де оксфорд сарапшыларының айтуынша 20 жылдан кейін мамандықтардың 47% жойылады сонымен қатар қазір мектепте оқып жатқан оқушылардың 65% болашақта пайда болатын мамандықтардың иесі атанады екен оқушылар бұл ақпараттарды мұқият естеріңізде сақтап алыңыздар ендеше болашақта сұранысқа ие мамандықтармен таныс болыңыздар робоэтика бойынша адвокат қоршаған ортаны қалпына келтіру менеджері криптовалюта банкирі интеллектуалды жекеменшікті бағалау виртуалды өмір архитекторы медициналық роботтехник, нейропсихолог ати генетик оқушылар бұл мамандықтарды естеріңізге сақтап алыңыздар олай болса сіздермен тапсырмалар орындайық бірінші тапсырма сұрақтарға жауап беріңіз бірінші сұрақ әр адам өз мамандығын қалай таңдау керек екінші сұрақ аянбай еңбек ету үшін адамға қандай қасиеттер керек үшінші сұрақ табысқа жету үшін адам не істейді оқушылар сұрақтарға көмекші сөздер арқылы жауап беріңіздер жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін жауаптарыңыз дайын болса өз жауаптарыңызды біз ұсынған ұсқамен салыстырып көріңіздер жауабы бірінші сұрақтың жауабы әр адам мамандығын ішкі түйсігі мен қызығушылығы арқылы таңдауы керек және оны таңдар алдында адамда сенім болуы қажет екінші сұрақтың жауабы аянбай тер төгіп еңбектену үшін адамға таусылмас күш жігер қайтпас қайсарлық пен қайрат керек үшінші сұрақтың жауабы табысқа жету үшін адам еңбектенеді және сапалы нәтижеге қол жеткізеді жарайсыздар сұрақтарға керемет жауап бергендеріңізге сенімдімін оқушылар бүгінгі күні қоғамға қажет болашаққа керек мамандықтардың бірі табиғатқа қатысты мамандықтарды айтуға болады ендеше мәтінге назар аударыңыздар мәтінді түсініп оқыңыздар табиғатқа қараңдаршы табиғатта зор жаратылған алып көп зор десең кит күшті десең пілі бар батыл десең жолбарыс мықты десең арстан тұр бізді қоршаған дүние қайнап жатқан мұхит жел соғып дауыл көтеріледі теңіз солқып, аспанға атылады найзағай аспанды күркіретеді табиғаттың тағы басқа да толып жатқан зор өлшеусіз мықты мейірімсіз күштері көп бұл керемет күштерге адам қалай қарсы келмек ертедегі адамдар табиғаттың сырын үйренуді армандады оны тану үшін зерттеу жүргізді керегін алу үшін еңбек етті еңбегін жеңілдету үшін еңбек құралдарын ойлап тапты міне адамның кәсіпке мамандыққа бейімделуі содан басталды жаратылыстың әлі бізге ашпаған сыры өте көп біз бар мүмкіндігімізді әртүрлі салада дамытуымыз керек бұл білімді білікті жақсы маман болуды талап етеді оқушылар бұл мәтінге қандай тақырып қояр едіңіздер ойланып көріңіздерші иә yeah. табиғат жаратылысы жаңа маман есін қажет етеді деп қоюға да болады олай болса келес тапсырмаға көшейік диаграмманы толтырыңыз табиғатпен байланысты мамандықтар оқушылар ойлануға уақыт беріледі диаграмманы толтырып болсақ өз жауаптарыңызды біз ұсынған нұсқамен салыстырып көріңіздер жауабы табиғатпен байланысты мамандықтар геолог географ биолог эколог тамаша диаграмманы дұрыс толтырғандарыңызға сенімдімін олай болса келесі тапсырмаға көшейік үшінші тапсырма жасырылған мамандықтарды табыңыз оқушылар іске сәт тапсырманы орында болсақ жауабын тексерейік жасырылған мамандықтар тізбегі it генетик геолог биолог биотехнология эколог сонымен бүгінгі сабақта не үйрендік орта көлемді шығармаларды түсініп тақырып мен негізгі ойды анықтадыңыз бүгінгі сабағымызды жүсіпбек аймауытовтың мына сөзімен аяқтаймын мамандықтың жаманы жоқ бірақ оның барлығына икемділік қажет бұл жай күнелту тамақ асыраудың жолы ғана емес үлкен өнерді зор шеберлікті қажет ететін нәрсе сабақ аяқталды сау болыңыздар